Бәйдібек ауданы жыл өткен сайын дамудың даңғыл жолына түсіп келе жатқан өңір. Мұнда халықтың тұрмыс сапасын арттыруға аудандық мәслихат депутаттарының еңбегі зор. Солардың бірі елге адал қызмет етіп жүрген халық қалаулысы Ерғали Аманбаев. Жалпы мен Шаянда тұрғанмен осы жерден 17 шақырым жерде Қазақты деген ауыл бар. Сол ауылда балалық шағым өткен. 2 жасымнан 7 классқа дейін. Сол жердің үлкендерін жақсы танимыз. Байбағысып Аманбай деген кісі өтті өмірден. 90-нан асқан шағында өмірден өтті. Соғысқа қатысқан, біреуінің немересі, біреуінің баласы осы Ерғали Асанұлы бүгінгі күні елге депутат болып, қазір аудандық мәслихатта 13 депутат бар. Сол 13 депутаттың бірегей десек те болады. Елге сыйлы, қолының қайырымдылығы бар. Айтып, қай жерде сондай бір жаңадай көмек қолын созған адамдарға көмек қолын созып тұрады. Өзінің мандаттық жұмысы бар. Оны атқарып жатады. Жалпы сондай елге сыйлы азамат Ерғали Асанұлы. Депутаттардың арасында да өзін көрсете біледі. Депутат дегені билікпенен халықтың арасындағы алтын көпір ғой. Міне соның байланысшы сол депутат. Депутат деген бір жағынан жаңа іскер болу керек, бір жағынан жаңағыдай адамдардың тілін таба білу керек. Ерғали ол көппен де, үлкенмен де, кішімен де әңгімелесе алады. Өзінің сондай бір жұғымдылығы бар. Етегі жегін кең дейді ғой кейбір адамдықтар. Сол сияқты денесі де сондай өзінің мінезіне қарай, өзінің жаңағы салмағына қарай бәрі ойласып келген тұлғалы азамат. Көпір болады, жаңағы мектепте болады, өзінің аманаты бар. Аманатын өзі біліп те жүрген шығарсыздар. Жалпы депутаттық аманат. Ол депутаттардың былтырғы жылы, биылғы жылы бір 6 сұрақ түскен, көптен өтініш. Соның 4-еуін орындаған. Оның ішінде жаңағыдай әлеуметтік салаларда атқарылған жұмыстар бар. Енді ел аралап келсеңіздер, елден естісеңіздер, көргенде шығарсыздар. Ағабетте біраз тірліктер астыр, мынау Алғабаста біраз тірліктер. Сол аймақтағы депутат. Жақсының жақсылығын айды нұры тассын дейді. Ерғалиға мен осыдан 2 жыл бұрын өтініш жасағам. Бізден журналистер кішкене шығармашылықпен айналысамыз. Соны Ерғали, сен енді бауырымсың, елдің азаматсың, енді туғаным болмаса да туысқандай болып кеткен жақсы жігіттердің бірісін мен бір жоғымды түкендеп жүрмін деген бір кітапты қолға алып едім. Соған демеуші бол дедім. Ешқандай сөзге келген жоқ. Бұл дағы сіздікін неғылмағанда кімге жәрдем береміз, сіздің істемеңді кімге көмектесеміз, кітабыңызды бастыра беріңіз, алаңдамай мен демеуші боламын деді. Сол кітапты Ерғали басқызып берді. Мынау жоғым түгендеп жүрген кітабым менің. Осы кітапта менің жалпы аралаған, елдерді аралаған сапарларым бар. Ресей бар, Украина бар, Монғолия бар, қалмақ еліне барғам. Солардың мен осы кітапқа түсіріп, өзім бір есте қалса, артта қалса, болашақ журналистер, жас журналистер, соларға сабақ болсын деп осыны түгелдеп отырмын. Сол Ерғали шартыға жәрдем берді. Негізінде аудандық мәслихаттың ұжымымен, жалпы тыныс тіршілігімен тікелей мен байланыстым деп айтсам болады. Өйткені мен сол мәслихаттың жанындағы аудандық қоғамдық кеңестің мүшесімін. Мен сол мәслихатта болып жатқан барлық тыныс тіршілігін жаңа бірге атқарамын, сол жерге қатысамын, барлық қоғамдық жұмыстардың бәріне сол араласамын. Елдің, халықтың мүддесін ойлау үшін халықтың жағдайын, әл-ауқатының, тұрмыс жағдайының бәрін сол жақсарту мақсатында халықпен жаңағы үкіметтің, ол мәслихатта сол үкіметтің бірі, сол ортасында жүрген көпірмін десем де болады. Мен Бәйдібек аудандық әйелдер кеңесі қоғамдық бірлестігінің төрайымы болып осы 2012 жылдан бері істеп келе жатырмын. Бәйдібек ауданының құрметті азаматымын. Мынау Атамекен кәсіпкерлік палатасы жанынан құралған Бәйдібек аудандық іскер әйелдер кеңесінің төрайымы болып та жұмыс істеймін. Жалпы ауданның барлық тыныс тіршілігімен бүкіл аудан бойынша барлық ауылдық округтерге 11 ауылдық округте
түгел бәрін аралап кездесу, семинарлар, акция, қайырымдық акциялар барлығын жүргізіп отырамын, мен қатысамын. Содан кейін ауданның барлық іс-шарасына түгел мерекелік іс-шара болсын, басқа да іс-шаралар болсын, бәріне қатысамын деп айтылсам болады. Аудандық мәслихат депутаттарының барлығын білемін, бірге жұмыс істейміз, сессияда кейде бірге боламыз, біз аудандық мәслихаттың депутаттарымен бірге сессияда кейде бірге қоғамдық кеңес болғаннан кейін кейде бірігіп өткіземіз. Сол кезде мен жалпы, сол кезде біз барлық ауданның мәслихаттарының бәрін білемін, танимын, өзімнің көз алдында қызмет етіп жатқан барлық бір тұлға, азаматтар, олардың бәрін құрметтеймін, сыйлаймын. Осы Бәйдібек ауданының қазіргі депутаттарының барлығын мәслихатын түгел 100% білемін деп айтпасам да, толықтай білемін бәрін. Қайсысы қалай жұмыс істеп жатыр, қай жерде қалай тірлік істеп жатыр, халықпен қандай байланысы, жақсы ма, жоқ, дұрыс па, дұрыс емес па дегендей барлығын білемін деп айта аламын. Өйткені біздің мәслихаттың депутаттарының бәрі өзінің орнына сай, өзінің тірлігіне сай, өзінің атына сай сөйтіп сайланған депутаттар. Бәрі де дерлік халықтың, елдің мүддесін қорғап жүрген бір асыл азаматтар деп айтсам артық кетпеймін. Ғали Асанұлы інімізді бұрыннан білемін, осы біздің Бәйдібек ауданының азаматы, бұрыннан осы жерде қызмет істеген, депутат болмай тұрып та осы елге, халыққа қызмет істеген, мемлекеттік қызмет істеген өте жақсы азамат білемін. Жалпы тегін білемін, әкесін білемін, өте керемет, Асекеңнің өзі қандай керемет қасиетті, сондай бүкіл елдің, халықтың жаңағы жоғары туғып көтеріп жүрген сондай керемет кісі тұғын, ол кісі қасиетті, өзім барып талай ем қабылдаған ол кісіге барып. Міне сол Асекеңнің ұрпағы Ерғалиді өзім сыйлаймын, бауырым ретінде, інім ретінде, жаңағы әр қазақ менің бауырым дейді ғой, бәрін бауырым деп есептеймін. Барлық депутаттың қайсысы болса да, өзім туған бауырымда есептеймін. Өйткені бұл барлық істеп жатқан елге жасаған қызметінің бәрін мен көріп отырмын, біліп отырмын. Әлеуметтік желіге салады, болмаса бірге жүреміз кейде, бірге іс-шараларына қатысамыз, әлеуметтік желіден де оқып отырамыз. Жалпы елге, халыққа толық елдің сенімді адамы деп айтуға болады, халық сенетін, ел сенетін азамат деп айтуға болады. Редакция ұжымарына іс-сапар барысында Қазата, Шақпақ, Ағыбет ауылдық округтерінде болып, депутат Ерғали Аманбаевтың ел мүддесі үшін атқарып жатқан жұмыстарымен танысты. Жергілікті жұртшылық депутаттың еңбегін жоғары бағалап, ауылда атқарылған игілікті істеріне ризашылықтарын білдірді. Агитация жұмыстары басталған кезде бірнеше адам мен осы бірінші округтен сайланам деп өздерінің сайлауалды бағдарламасына әкеп таныстырып жатты ғой. Соның ішіндегі ең көңілге қонымды, жаныма жақын келгені осы Аманбаев Ерғали Асанұлының сайлауалды бағдарламасы болды мен үшін. Сөйтіп өз таңдауымды осы кісіге дауыс беріп жасадық. Өзін бір мандатпен ұсынып, халықтың басым даусымен сайланған депутат бұл кісі. Бұл кісі сайланғалы көптеген халықпен өте тығыз жұмыс жасайды, көптеген мәселелер шешіліп жатыр. Мысалы, бізде ұялы байланыс несі өте төмен тұғын. Соны біз өзіміз ұсыныс жасап, жаңа депутаттық сауал жолдап бұл кісі қазір анау шалғайда қалған Байжансай елді мекеніне дейін жақсы актив байланыс ұстап тұр қазір бізде. Gaz da geldi, ne de geldi, manda sürekliler asfalt bari salınıp, bari жақсы болыпты. Көкпеміз жоқ, Свет жанып ауылда, керемет. Лена. Көше жарғы міне жарқырап тұр көшеміз. Бұдан неге? Қазат ауылында қазіргі таңда балаларға арналған жаңа ойын алаңшасы салынып жатыр. Құрылыс жұмыстарын тәжірибесі мол М-строй проект мердігер мекемесі жүргізуде. Бұл ауыл тұрғындары үшін жасалып жатқан қамқорлықтың тағы бір айқын көрінісі. Кегелбері еш тынбайды. Әр мұқтаж болады, өтініш болады. Үй қабыласамыз келеді. Мысалы бізде қазір өтеш мектебінде құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Соған да қайта келіп, дұрыс емес жерін қайтадан істеңдер. Мына қаңылтын жұқалау немесе мына жердің төсенішін нашар дегендей көптеген мәселе жасалып
ескертіп жатыр, қазір жақындап қалды. Енді бізде асфальт бар, бұл сыбаға бір 8 метр жерге тас төселді ауылдың ішінен де. Асфальт онысы бар, бірақ негізгі жерде асфальттар бар. Құдай қаласа енді бізде газ өткен, Бәйдібатаға қарай. Соны бізде келесі жылдары береді деп отыр, оған да әрекет жасайын деп отыр. Ертерек біздің ауыл ішінде жасауға. Депутат өзінің деңгейіндегі аудан көлеміндегі жұмыстарын атқарып жатыр. Мысалы енді осы ауылда бір кішкене жол мәселесі бар. Мына асфальтты почти ауылдың 50%-ында асфальт бар да, 50%-ында жоқ. Енді ол ауданның бюджетіндегі мәселе емес екен. Біз енді бірнеше рет сұрастырғанбыз, ол депутаттық жолдауында сұранысында жіберіп жатырмын деді. Облыстық бюджеттен бөлінетін мәселе сияқты ғой. Ол бойынша мына ауыл әкімі жаңағы сметалық құжаттарының бәрін дайындап жіберген облысқа. Аудан деңгейіндегі жұмыстар атқарылып жатыр. Халықтың әл-ауқаты жаман емес. Енді медпунктіміз бар, мектебіміз бар. Енді міне Құдай амандығын берсе, мына жерге жаңа спорттық алаңшық салынып жатыр балаларға. Ар жағында ойын алаңы болады екен. Енді міне уже басталды ол тірліктерде. Өздеріңіз көріп отырсыздар ғой, міне бастамасы осы бір айдың ішінде ойын алаңы менен жастардың ойын алаңын осы қазір басталып жатыр. Мына депутатымызға айтып қолқа салып жатқанымыз, жаңа мына ауыл би айтып өтті ғой. Біздің 50% асфальтымыз жоқ, 50% көше жарықтан баған. Мына ерекең айтып жатырмыз, енді осыға күш салып, аудан көлемінде, облыс көлемінде осы қолға алса деген ұсынысымыз бар енді ерекеңе. Енді ол да алдағы уақытта біте жататын шаруа ғой. Ауыл 100% өзіміз сайлап алған депутатымыз жақсы жұмыс жасап жатыр. Уақытылы келіп, халықпен кездесіп, барлық мұң-мұқтажды бірге атқарып жатырмыз. Бізде свет келді, газ келді, мына суымыз бар, колонкамыз бар. Жаман емес деп ойлаймын өзім енді. Құда қаласа мына жерге балалар алаңы салынып жатыр екен. Ол да іске асады деймін. Әйтеуір жас қой, көтермелесек, ауыл болып ауызбіршілік жасасақ, бәрі келеді деп айтамыз. Иә, жаңағы кредит алып, мал бағып жатқан мына жерде мына қанат баламыз да мысалға іске асырып жатыр. Енді бәрі жастардың қолында деп ойлаймын. Бұрын ескі медициналық мекеме кезінде аудан орталығына жүгіретін едік. Енді ауылдың өзінде сапалы медициналық қызмет алуға мүмкіндік бар. Бұл үлкен жеңілдік дейді ауыл тұрғындары. Осы Ерғалиді халық сайлады ғой, халық қалаушысы болды енді айналайын. Осы жерге келгеннен кейін мен мынау спорт кешені ашылып жатыр, мына амбулатория ашылып жатыр. Пендеміз ғой енді. Көптеген көмектер беріп жатыр шақтар. Мен қазір Майбалар орта мектебі бар мына орталықта. Мына көшеде, мына төменде. Соның жаңағы жабдықталған өтті, айтып жатыр ғой, жақсылап көмектесті. Мына біздің көшемізде өзім барсығын. Ана көпірлердің бәрі бұзылып қалған еді әлдеді. Ол көпірлерді де жөндетіп. Ерғали депутатымыз жақсы. Өзіміз сайлағанбыз. Жақсы істер атқарды. Халыққа деген көмегі де бар. Ерғалидің ұсынысымен осындай амбулатория жаңа ауылымызға ұсынуға берілді. Басқа да көмектері бар. Халыққа да, басқаға да мен жалғыздылықты анамын, өзіме деген көмегі де өте зор деп айтуыма болады. Ағайын электр жарығы мәселесін көтерді. Депутат бұл түйіткілді назарға алып, шешім табу жолдарын қарастыруға уәде етті. Ауылға свет қойып береді деп отырмыз. Көше жарығы. Бәрі қолға алынады, себебі балдар таңертең ерте оқиды, кешке қараңғыда қайтып жатыр. Ауыл шалғайда орналасқан. Депутат сауалнаманың бәрінде осы көше жарығы. Шетінен кезең-кезеңмен мысалы кеше Қазат ауылы, Ағыбет, жарғы Алғабас ауылдарында орындалып келе жатыр. Енді осы ауыл келесі кезекте. Былтыр газ қосылған. Биыл Құдай қаласа мына 25-не уже су кірді, суды қосайын деп жатыр. Ауыз суы. Ең біздің проблемамыз су тұғын ғой. Асфальт жөнделейін деп жатыр. Бәрі жақсарып жатыр, Құдайға шүкір. Ауылдан көшіп жатқандарға өкінішті, қайтып ауылға көшпесін деп жатыр. Бала санын көбейту керек мектепке. Көпіріміз жөнделді, ауылымыз асфальт, медпунктіміз бар. Осының бәрі әрине бірінші Құдай, екінші осы депутатымыздың айтқанымен болып жатқан тірліктер ғой енді. Ел жақсы шүкір шырағым. Біз ауылдағылар тек қана айта береміз ғой, мынандай керек деп. Оның ар жақтағы мәслихаттың отырыстарында, сессияларында жоғары көтеріп, осы жөнде ауылға осындай жағдайлар жасалынды. Араласуменен тек қана бұл іс емес, сайланғалда. Мына жерде мектебіміз біздің ескі.
1990 жылы берілген ескі мектептің соның төбесінің ашылып жабылуына, оның ішкі жағындағы суының ішке қойылуына, алдыңғы жайларының есігінің алдының гүлденуіне, оның шыршаларына, безендіруіне, көгеріштеріне барлығына тікелей араласты. Мына жерде тағы осындай жаңа осы здание ма деп жатсыз, бізде қосымша мына жерде жаңадан берілген спорт кешені бар, күрес залы. Оның да мысалға соның халықтың осы ауылдағы жастардың спортпен шұғылдануына, соның үлкен осы жерге түсуіне ықпал жасаған депутат. Осылайша Ерғали Аманбаев сайлауалды бағдарламасында берген уәделерін орындап, халық сенімін ақтап келеді. Ол іскерлігімен, адалдығымен ел ықыласына бөленген нағыз халық қалаулысы. Біраз мәселені біз бірге көтереміз, өйткені бір ауыл округіне сайланған былайша айтқанда. Білеміз енді, осы Алғабас сайлау округі 23 жыл ауыл аманаты бағдарламасына кіріп, 418 миллион теңгенің көлемінде 2,5% жеңілдетілген несие алды. Соның ішінде осы Қазат ауылының біраз азаматтары бар. Бағдарлама бойынша мал алып, тірлігін істеп жатыр. Жалпы өзім Бәйдібек ауданы мәслихатында 6 шақырымда депутатпын. Қазір жылмен есептесем 23 жыл кетіп барады. Мен аудан мәслихатында депутат болып жүрмін. Талай жақсы азаматтармен әріптес болдым. Оның ішінде депутат болған азаматтардың көпшілігі енді елге болсын деп жұмыс істейді ғой. Соның ішінде мына Ерғали да 8 шақырымға депутат болды. Бұл да осы белсенді депутаттардың қатарында, аудандық мәслихаттың депутаттарының арасында елге болсын деп бұл жігітті айтып жүр. Осы өзіне қарасты 6 ауыл бар енді, сол 6 ауылдың бүкіл проблемасын мәслихаттың тұрақты комиссияларында, мәслихаттың сессияларында көтеріп жүрген әріптесіміз. Мен соны айтамын. Ұлдархан Уәлиханқызы, Әл-Фараби Досжан, Ақпарат инфо.